Атырауда коронавируспен ауырған науқастарға арналған оңалту орталықтар ашылды. Мұнда физиотерапия, массаж, тыныс алу жаттығулары секілді ем шаралары жүргізіледі. Игі бастама аудандарда да жүзеге аспақ. Бүгінде дене шынықтыру залдарына ем домға қажетті жабдықтар әкелініп жатыр. Толығырақ өңірдегі тілшіміз Асланбек Шығыр тарқатады. Коронавирус кеселінен айыққан адамдарды оңалту мақсатында ашылған орталықтардың арқасында атыраулықтар өз денсаулығын нығайтуға мүмкіндік алады. Тұрғындар жергілікті емхана дәрігерлерінің жолдамасы арқылы тегін және ақысыз түрде осы орталықтардың қызметіне жүгіне алады. Қауіпсіздікті қатаң сақтай отырып, ашық аспан астында өтетін түрлі жаттығулар адамның тыныс алуын жақсартып, өзін сергек сезінуіне сеп болмақ. Шахар бойынша бекітілген 6 дене шынықтыру сауықтыру кешенінде қазір жұмыстар жоспарлы түрде жүріп жатыр. Жолдамалған тұрғындар белгіленген кесте бойынша орталықтарға жаттығуға келеді. Ағзаның оңалуы үшін кем дегенде 20 күн бойы ем шараларын қабылдауға жетті. 7-ші қалалық емхана жолдама жіберіп осында жіберді. Осында бір ай тұрысында болады. Түрлі жаттығулар аламыз. Жақсы тыныс жолдары ашылып, өзі бір сағат өтеді. Денсаулыққа жақсы. Өзімді жақсы сезінем. Екінші күнім ғой келіп атқан жаңа бастап деп. Жақсы. Оңалту орталығында реабилитолог, психолог мамандарымен қоса медбикелер, спорттық кәсіби жаттықтырушылар қызмет көрсетеді. Мұндай орындар аудандарда да ашылып жатыр. 7 аудан бойынша барлық орналасқан мектептердің жанында, лицейлердің жанында орналасқан дене шынықтыру спорт залдарының сондай ұйымдасы. Оның ішінде біздің жаңағы реабилитолог дәрігерлер болады, психологтар болады, жаңағы медбикелеріміз болады. Сонымен бірге облыстық спорт басқармасын біріккен жаңағы оқытылған көрсетілген тренерлер болады. Облыстық қауіпті індетке шалдыққандар саны күн сайын азайып келеді. Десе де індеттің іргеде екенін естен шығармаған абзал. Қазір мұнайлы өңірде коронавирус инфекциясының екінші толқынына дайындық жүйелі түрде жүргізіліп жатыр. Ауруханалар мен емханаларға оттегі станциясын тарту жұмыстары қыркүйек айының соңына дейін аяқталмақ. Сонымен қатар облыста 2 айға жуық уақытқа жеткілікті дәрі-дәрмек пен қорғаныш құралдары бар. Қазір дәрігер тапшылығынан туындаған мәселелерді шешу қолға алыныпты. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24 Атырау.